Қыркүйектің 7-сі күні қазақ күндізбесі бойынша қазақ өнері күні. Бұл мерекені өткен жылы Қарағандыда қоғам қайраткерлері ұсынған. Аталмыш шараға белгілі өнерпаздар қатысып, онлайн режимде республика көлемінде аталып өтті. Құрметті қазақ елі, бүгінгі 7-ші қыркүйек қазақ өнері күнімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймыз. Қазіргі орындалар ән барша қазақ еліне арналады. Осыдан бір жыл бұрын Қарағанды облысында қазақ күнтізбесі таныстырылды. Онда көшпелі халықтың өнерінің дамуына байланысты маңызды атаулы күндер белгіленген. Күнтізбенің басты мақсаты қазақ халқының мұраларын кеңінен насихаттау. Бүгінгі таңда қазақтың музыкалық аспаптарының 50-ге тарта түрі белгілі. Олар дыбыстық және дәстүрлі орындау әдістерімен ерекшеленеді. Қазақстанда қазіргі халық шығармашылығының, оның ішінде музыканың қайта жандану кезеңі жүріп жатыр. Қазақ өнері күні аясында іс-шаралар онлайн түрде өткізілді. Биылғы жылы пандемияға байланысты жалпы осы атаулы күндерге орай ұйымдастырылған көптеген шараларды біз онлайн форматта өткіздік. Facebook желісінде, TikTok, сосын Instagram. Жалпы енді қазақ өнері күніне біршама өнерпаз азаматтарымыз үн қосты, өздері орындап жүрген ән күйлерді орындап ортаға салды. Жалпы енді бұл осы дүниелердің барлығын 5000-ға жуық адам тамашалаған болатын. Бұл бастама көпшіліктің назарына аударған жоба болды. Ұйымдастырушылар қазақ күнтізбесі аясында шаралар болашақта да жалғасын табады деген үмітте. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.